шымкентте лауазым иелері мемлекеттік сатып алу заңдылықтарын өрескел бұзған оларға 47 әкімшілік құқық бұзуы хаттамасы толтырылды заңды белден басқандар енді 2,5 миллион теңгеден астам айыппұл төлейді олардың ішінде құрылыс басқармасының бұрынғы жетекшісі мен драма театрының директоры Ембек Шауданының әкімі бар прокуратура сондай ақ мемлекеттік сатып алу конкурсына қатысқан 30 тауар ұсынушы компанияны жосықсыз мердігер тізіміне енгізді